Эбру Азраның жұмысына келіп, Джихан саған бірдеңе істеді ме дейді. Азра жоқ, ештеңе істеген жоқ дейді. Себебі Азра мен Джиханның арасындағы келісім бар еді. Сол үшін Азра ештеңе айта алмайды. Эбру, өзім де солай ойлап едім. Әкемнің жағдайы қалай, жақсы ма дейді. Азра, әкең сенің жасырып жүргеніне қатты ренжіді. Егер менің әкем болса, мен оны ешкімге айырбастап тастап кетпес едім дейді. Бірақ сен өз отбасыңды бағаламайды екенсің дейді Азра. Эбру, мен әкемді ешкімге айырбастаған жоқпын. Ол мені кешіреді, бәрі бұрынғыдай болады. Сен маған ақыл айтпай-ақ қой дейді. Эбру, айтпақшы есіңде ме? Мен даяшы болып жүрген кезімде сен келіп мені келеке мазақ қылғансың дейді. Азра күліп, сен соған кек алуға келдің бе дейді. Эбру, Джиханның айналасында сен сияқты қаншама қыз бар, ол саған бұрылып та қарамайды деп едің ғой дейді. Қазір Джихан қайда? Қазір Джихан менімен бірге, ол менікі дейді. Азра, егер сен Джиханның қандай адам екенін білсең, сен де одан қашар едің дейді. Эбру, сен Джиханды қызғанып айтып тұрсың ғой дейді Азраға. Джихан Тибетке келіп, Бираққа үйлену ойыңнан бас тарт. Менің саған кеңесім, Серхатпен араласпа, одан аулақ бол дейді. Бирақ пен Түлай дүкенге кірер жолда Ариф мырзаның бәліш сатып тұрғанын көреді. Бирақ жанына келіп, сізге не болды дейді. Ариф Бираққа, маған шындықты тек сен ғана айтыпсың. Сен менің туған қыздарымның қолынан зардап шегесін деп айтып едің ғой. Эбру мен Джихан бірге болған екен. Ол рас екен дейді. Сол сәтте Арифтің жүрек талмасы ұстап қалады. Бирақ не істерін білмей Түлайды шақырады. Түлай келіп, екеуі Арифті ауруханаға алып кетеді. Түлай Зейнепке хабарласып, әкең ауруханада дейді. Мекен жайын жібереді. Зейнеп Кадерді алып ауруханаға қарай кетеді. Түлай Эбруға да хабарласып, әкесінің ауруханада жатқанын айтады. Зейнеп әкесіне ауруханаға алып ұшып келеді. Келген бойда Бираққа, сен әкеме не айттың? Оның жүрегін жаралайтындай сөздер айтқансың, содан әкем ауырып қалған ғой дейді. Түлай, мен Бирақ ханымның жанында болдым. Ол ештеңе істеген жоқ. Қайта дер кезінде біз ауруханаға алып келдік қой дейді. Бирақ, мен әкеңді көргенімде, ол терең ойға батып кеткен еді. Мен не болғанын сұрадым. Маған, сен дұрыс айтыпсың. Қызым Эбру мен Джихан жүреді екен деп айтты. Сол сәтте оның жүрек талмасы ұстап қалды дейді Бирақ. Естіген бойда Рафика мен Мустафа да ауруханаға жетіп келеді. Рафика Бирақты көріп, сен мұнда не істеп жүрсің дейді. Түлай, Ариф биді ауруханаға біз алып келдік дейді. Дәрігер келіп, Ариф бидің жүрегі бір мезгіл тоқтап қалғандай болған екен. Бірақ дер кезінде әкелгендіктен оның жағдайы қазір тұрақталды дейді. Жағдайын білген соң Бирақ пен Түлай үйіне қайтады. Сол сәтте Эбру жүгіріп келе жатады. Эбру, әпке, әкемнің жағдайы қалай дейді. Зейнеп, мені әпке деме. Мұнда келуге қалай дәтің барды дейді. Зейнеп қолына қарап, я, сен уайымсыз дүкен аралап жүрген екенсің ғой дейді. Әкеміз сенің кесіріңнен осы жағдайға түсті дейді. Арифті барлығы уайымдап жағдайын сұрай бастайды. Әке, жағдайың дұрыс па? Сен бізді қатты қорқыттың ғой дейді. Сол сәтте Эбру да келіп әкесінің жағдайын білуге келеді. Бірақ әкесі Эбруды, мен сені көргім келмейді, кет дейді. Эбру әкесінің қолынан ұстап сүйгісі келеді. Бірақ әкесі Эбрудің қолын итеріп жіберіп, мен саған кет дедім, сені көргім келмейді дейді. Эбру жылап кетіп қалады. Сыртта Бирақ пен Түлай кетіп бара жатқан жерінен Эбруді көріп қалады. Бирақ Эбруға, саған ата-анаң өте әділетсіз қарайды екен. Сен қит етсең, сенен бас тартуға дайын екен. Ал Зейнеп ше, оған ештеңе істей алмады. Зейнеп Серхатпен некеге тұрды. Олар Зейнептің шешімін оңай қабылдады дейді. Рафика Серхатқа, егер ағаңның Эбруда шынымен ойы болса, екеуі үйленсін дейді. Серхат, екеуі де ересек адам, менің оларда шаруам жоқ, өздері білер дейді. Арифтің жағдайы тұрақталған соң Серхат Зейнеп пен Кадерді үйіне алып кетеді. Зейнеп Джихан мен Эбрудың кездескеніне өзін кінәлайды. Серхат, сенің ешқандай күнәң жоқ. Қателік жасайтын адам қай жерде болса да қателігін жасай береді. Мейлі Джиханмен болсын, мейлі басқамен болсын дейді. Эбру ашуланып, Джиханға, неге мен қит етсем ата-анам мені түсінбей менен теріс айналады дейді. Неге олар ағам мен әпкеме ренжімейді? Ағам Азраны сүйіктім деп үйге әкеліп алды. Ал әпкемше, Серхатпенмен некелесіп, соның үйінде тұрады, бірақ оған дым демейді. Ал менің жасағаным оларға қатты көрінетін сияқты дейді. Джихан, Эбру, мұндайға етің үйрене берсін дейді. Джиханға Эбрудың шай ішкені ерсі көрінеді. Джихан, Эбру, сенің сораптап шай ішкенің маған ұнамайды дейді.
Эбру, Джихан кешірші, мен ашуланып отырып оны байқамай қалыппын дейді. Эбру Джиханға ренжіп, неге сен менен мін іздейсің дейді. Джихан Эбруға, қайта мен сенің мінсіз болғаныңды қалаймын дейді. Бераққа Пилин хабарласып, сен мен сөйлесуім керек, бірақ сенің үйіңде қызың бар, мен үйіңе бара алмаймын, сен өзің сыртқа шық дейді. Пилин келіп Берақты көлікпен алып кетеді. Берақтың көлікке мінгенін Еркан мен Тюлай көріп қояды. Пилин Бераққа, бастық саған ашулы, Тибет екеуіңнің араларына түскісі келмейтінін айтты. Тибет онсыз да ұлынан айырылған әке, оның жанын қинағым келмейді деп айтты дейді бастық. Берак, жоқ, мен өлсем де Тибетке тұрмысқа шықпаймын деп бастығына қарсы келгендей болады. Пилин, бастық тек екеуіңнің араларындағы мәселелеріңе қатыспаймын деп айтты. Қазір сен маған мінезіңді көрсетіп тұрсың дейді Бераққа. Берак ашуланып көлікті тоқтатып жолдан түсіп қалады. Пилин, Берак, сен мына ашуыңмен өзіңді өзіңе қарсы қойып отырсың, кейін өкініп қалма дейді.